Одан кейін келесіне өтетін болсақ, это бізде неге байланысты? Белгілері бар, иә? Бізде каждый хромосоманың ішінде белгілі бір сақталатын еді, ақпарат сақталатын еді, ген сақталатын еді. Именно жыныстық хромосомада болатын гендерді, манағы жыныстық хромосома X игілік хромосомасында болатын гендерді біз атаймыз не деп? Жыныспен тіркескен белгілер деп атаймыз. Жыныспен тіркескен белгі. Именно жыныс хромосомасында болатын белгілерді. И сіздер білесіздер, іс жүзінде қалыпты жағдайда игілік хромосома арқылы, игілік хромосомада не болады? Маңызды ген болмайды. Маңызды именно бір ген дегеніміз не? Белгі ғой. Маңызды бір белгілер болмайды. Игілік хромосома тек қана неге жауап береді дедік? Ол жынысты анықтауға жауап береді. Жыныс анықтауға. В основном белгілер қай хромосома арқылы беріледі? X хромосома арқылы беріледі. Сол үшін де айтамыз, жыныспен тіркескен генге жатады бізде қандай хромосома? X хромосомасы. Сол үшін қазір мысал ретінде қарастыратын болсақ, суть в том, что жыныс арқылы берілетін болса, бір ген ол жыныспен тіркескен белгі, беріледі көбінесе X хромосома арқылы. Енді оны адамдарда қалай мысал ретінде көрсете аламыз? Бізде білесіздер аурулар бар. Дальтонизм деген ауру бар, иә, андай түстерді ажырата алмау. Гемофилия деген ауру бар, қанның ұйымайтын ауруы. Тағы не бар? Рахит бар, иә, сүйектердің несі, әлсіз болып келуі. Бауырдың ақаулары бар, бауыр циррозы деген бар. Плюс еще не бар? Андай бар ғой? Кретинизм, ақылдың кемістігі. Кем ақылды болуы. Осындай аурулардың барлығы бізде беріледі қандай ген арқылы? В основном рецессивті аллель арқылы. Давайте мына сарымен белгілейін. Рецессивті аллель дегеніміз не еді? Бізде жасырын күйдегі, геннің рецессивті аллелінде сақталады в основном аурулар. Доминантты аллельдер неге жауап береді? Бізде жалпы аурудың болмауына жауап береді. Мысалы ретінде дальтонизмді қарайтын болсақ, давайте мына жаққа жазайық. Айттық, дальтонизм доминантты болатын болса, ол сау. Я жаңа айттық, аурудың болмауына жауап береді доминантты аллель. Рецессивті аллель жауап береді неге? Ауруға, то есть дальтонизмге жауап береді. Енді мына жерден суретке қарап отырып есептейтін болсақ, аналық жыныс хромосомасы бізде белгіленеді дедік. Аналық гендер XX арқылы, аталық гендер бізде белгіленеді не арқылы? X игілік арқылы. И кітаптастерде мысал келтірген, егер анасы тасымалдаушы болатын болса, мына жерде келген, вот мына ақпен берілген это рецессивті, именно дальтонизмге жауапты. Мынау тұрған бізде сау. То есть бір ген доминантты күйде сау, екінші рецессивті күйде. Получается, мына бізде ана қандай болады? Мамасы именно тасымалдаушы болады. Әкесін сау деп алайық. Сол кезде дүниеге қандай ұрпақтар келеді? Бірінші ұрпақ XX доминантты. Екінші ұрпақ X, мына екеуін қосатын болсақ, доминантты ұл. Мына екеуін қосатын болсақ, ойымдамен X біреуі доминантты, біреуі рецессивті. И мына екеуін қосатын болсақ, X игілік, біреуі рецессивті. Получается, дүниеге келген ұрпақтардың, мына бізде қыз баласы доминантты дегеніміз ол сау болады. Мына бізде кім? Ұл баласы тоже доминантты белгі беріледі именно не арқылы? Мына X хромосомасы арқылы сау болады. Мына бізде қыз баласы, бірақ қыз баласында біреуі доминантты, біреуі рецессивті болып тұр. Получается, ол кім болады? Бізде тасымалдаушы. И мына жерде дүниеге келген бала, бедный кім болады? Ұл бала дальтоник болады. Сол үшін де біз айтамыз, если тасымалдаушы әйел болатын болса, ол арқылы белгі и қызы баласына да беріледі, и ұл баласына да беріледі. Вот видите, мына жерде бастапқыдағы тасымалдаушы ана болды, мына жерде ген арқылы баласына берді ауруды. Если тасымалдаушы, ауру ер адам болатын болса, ол белгі беріледі тек қана кімге? Қыз баласына. Оны қазір айтамыз. Пока что. Енді суретпен қарайтын болсақ, вот сау, здоровая дочь бізде бар, сау ұл мына жерде бізде бар, тасымалдаушы қызымыз бар,
и дүниеге келген ауру бала. Осыдан біле аламыз, жаңағы жыныспен тіркес тұқым қуалау дегеніміз именно не арқылы беріледі? Рецессивті аллельдер арқылы беріледі. Анасынан и ұлға да беріледі дедік, и қызға да беріледі дедік. Енді әкесін қарайтын болсақ, мына жерден көре аласыздар оны. Так, давайте мынаны пока жабайын. Ладно, тұра берсін. Әкесінде именно мына ақшыл күлгін жауап беріп тұр. Y хромосомасында, Y хромосомасы алмай қойсақ болады, ол ештеңені білдірмейді ғой. Ладно. Күлгін жауап беріп тұр бізге неге? Аурудың болуына. Анасында X хромосомасы, ол полностью сау. Дүниеге келген кезде X, Y болып дүниеге келетін болса, анасының хромосомасындағы белгі жауап береді неге? Аурудың жоқтығына. Сол үшін бала, сау болып дүниеге келеді. Екіншісінде, әкесінің X хромосомасы мен анасының X хромосомасы қосылған кезде, мына жаққа әкесінен ауру туралы белгі берілгендіктен, қызға беріледі не? Именно әкесіндегі ауру қызға беріледі. Ауру ер адамнан ауру беріледі ген бойынша кімге? Қыздарға, қызына. То же самое, X хромосомасы, мына жердегі ұлы, X, Y дегеніміз ол, соның ішінде X хромосома белгі тек қана анасының белгісін алады, Y тек қана неге жауап беріп тұр, оның ұлы болуына жауап беріп тұр. И соңында да сондай. X болған кезде қыз анасының белгісі басып кетеді. Ой, жоқ, не тұр. Мынау ғой. Анасының белгісі мынау саулығы туралы, и әкесінің белгісі мынау ауру туралы. Дәл сондай, мына қыз балаға әкесіне қандай ауру берілген болса, мынағанда не істейді? Сондай ауру беріледі. Тасымалдаушы болмайды. Тасымалдаушы болып келесі ұрпаққа да беріле алады, но суть в том, что әкесінен мына ауруды главный екі қызы алды. Соны білу керек. Кітапта келгенсіздерде. Мына жаққа қоспадым. Жаңағы не туралы ғой? Анасынан и қызына да, и ұлына да беріледі. Әкесінен тек қана қызына беріледі. Плюс еще сіздерде не болу керек? Эдекон кітабында, мынаны көрсетейін. Мысықтар туралы не берген? Салыстырма берген. Нені көрсету үшін? Геннің жыныстық белгілер, жыныспен тіркескен белгілерді көрсету үшін. Кітапта мындай сурет бар сіздерде. Қайда? Қара рең доминантты сарғыш реңге қатысты рецессивті. Қара рең, именно қара түс, рецессивті неге қарағанда? Сарғыш түске қарағанда. Соответственно, біз не істейді? Мына жақта тұр. Сарғыш түс доминантты болғандықтан, мынау получается, қайда? Мынаны алайық қазірге. Мынау аналық деп алсақ, мынаны аталық деп алсақ, мына мысықты. Енді қараңыздар, мына жерде бізде болады именно ер мысықтар X, Y аталық жыныс гаметалары либо полностью доминантты сары мысық болады, либо полностью рецессивті белгі басып кетіп тұр ғой, X хромосомасындағы, ол қара мысық болады. Аталық либо полностью қара, полностью қара болады, немесе полностью қайда мына жерде? Либо сары болады, короче. Қазір салыстырма отырып айтамыз. Аналығына келетін болсақ, аналығы X хромосомалар доминантты күйде полностью сары бола алады дейді. Рецессивті күйде полностью қара бола алады. Немесе гетерозиготалы күйде, то есть екі белгінде өзінде сақтап, қандай түс басып кетеді ода? Кітапта келген тасбақа реңді деп. Тасбақа реңді. Тасбақа реңді дегеніміз мынау. Аналықтардың тасбақа реңді болуы. Оны қалай есептейміз? Мысал ретінде алатын болсақ, мына жердегі бірінші мысалды алатын болсақ, аналық бізде қандай болып тұр? Қара түсті болып тұр. Қара түсті дегеніміз бізде қандай? Давайте мен сіздерді шатастырмас үшін басқа бір нәрсемен жазайын. Так, аналығы қара түсті, это полностью рецессивті получается ода. Шағыстырамыз кіммен? Аталық сары түс дегеніміз X, Y, ол қандай? Мынадай күйде болады. Белгі именно доминантты сақталады. Енді екеуін шағыстырған кезде, давайте пенетке сала қояйық. Ойбай.
x y-ге. Бірінші дүниеге келеді кім бізде? X, A, X, A. Мынау деген бізде кім болады? Доминантты басып кеткесін сары мысық болады, иә? Сары, еще қыз мысық болады. Екінші XA тоже сары қыз болады. Үшіншісі мынадан кетеді. XA, Y, X. Ой, мен қайта естіп A, Y. Мынаны өшірейін, мынаны өшірейін, мынаны өшірейін. Ой, не кетті. Мына жерде Y бар. Енді дүниеге біз кімдерді аламыз? Мысықтардан. Мынау тасбақа реңді. Иә? Айттық мана. И доминантты тұр, и рецессив тұр. Екінші мысық тоже тасбақа реңді. Ал нелер? Ол мысықтар мана айттық. Қандай күйде болады? Қара мысық шығады. И мына жақтан да қара мысық шығады. Вот, кітапта берген сурет осы. Бірінші ұрпақтан бізде дүниеге келді. Чисті кімдер? Тасбақа реңді қыз мысықтар. Екінші баласы чисті қара түсті ұл мысықтар. Сөйтіп, именно белгі берілді не арқылы? Аналықтағы X хромосомасы арқылы. Сол үшінде кітапта сіздерде жазған, аталық никак не болмайды, тасбақа реңді, үш реңді бола алмайды, либо ол сары түсті болады, либо қара түсті болады. Неге қарай? Именно X хромосомасының сақталған белгіге байланысты. Нелер? Аналықтар и сары түсті болады, и қара түсті болады, и тасбақа реңді де бола алады. Вот. Осы мысалға байланысты. Енді неде Эдукон кітабында плюс еще сіздерге қосып берген Морганның есептеуін қосып берген. Так, оны тоже қарай салайық мына суреттен. Так, келесі сурет, пожалуйста. Морган не істеді? Дрозофила шыбынын алады. Дрозофила шыбынын алады да, оны кімге қосады? Бір қызыл түсті шыбынды алады, аналық, сосын көзі ақ түсті шыбынды алады, аталық, и соларды бір-біріне қосады да, келесі ұрпақтарын қарайды. Именно ол есептеген кезде қалай қарайды? Ол W-мен белгілейді ғой. W плюс болатын болса, ол жауап береді қызыл түске дейді. Ну, сөйтіп алатын болсақ. W-дің өзі жауап береді қандайға? Бізге ақ түске жауап береді деп алатын болсақ. Енді ол бодандастырады бірінші ұрпақта кімді? Аналықтарды алады. Аналықтарды именно екеуінің де хромосомасында қандай белгі сақтап тұрады? Көзінің қызыл түсті екенін сақтап тұрады. Екінші аталыққа оны кіммен бодандастырады? Ақ шыбынмен бодандастырады. Мынау жауап беріп тұр қызылға, аналығы, аталығы ақ түске. Осы екі ұрпақты бодандастырған кезде біз кімдерді аламыз? Пенетке салайын ба? X, W плюс. Мен қайста мына жерге жазып қойдым ба? X, W. Мынаны қосатын болсақ. Плюс Y. Мынаны қосамыз. Мен енді подробно жазып жатырмын, шамалы түсінікті болсын деп. X, W плюс Y. Иә? Қандай ұрпақтар түзілді? Ой-ой, мына қыз полностью қызыл түсті. Мынау ұл, ер адам. Қандай түсті болады? Көзі тоже қызыл түсті болады. Потому что не басып кетіп тұр, мынау плюс басып кетіп тұр, иә? Тоже қыз дүниеге келеді, шыбын. Тоже қызыл түсті. Да басып кетіп тұр, доминантысы. И белгіден. Сосын ол дүниеге келеді. Ол тоже қандай? Мына белгімен қарастырған кезде қызыл түсті. Айтады F1 бірінші ұрпақта Морганның есептеуі бойынша барлық шыбындар қандай болады? Қою қызыл түсті болып келеді дейді. Қою қызыл түсті шыбындар дүниеге келеді деп айтады. Мынау доминант тұр ғой. Енді бұл бізде мана кімге келеді? Мендельдің біркелкі заңына келеді. Неге енді мына жердегі ұрпақтарды F2 ұрпақты ол тағы да шағыстырады. Мына жердегі қызды алатын болсақ, маған бір фидбэк беріп қойсаңыздар, түсінесіздер ма? И мына жердегі екінші ұлды алатын болсақ, қайттан шағыстырып. Иә? XW плюс Y. Бұл аталық. Аналық пен аталық.
Пенетке салайын ба, или түсінікті ма? Маған бір нәрсе айтыңыздар. түсінікті зөрінді. Аха. Так, мынаны мен мынаны аламын. Иә, мына бірінші ұрпақ. Так. Мына екінші ұрпақ. Көз. Енді екінші ұрпақта кімдер пайда болады? Эдуконың кітабын алсаңыздар қолдарыңызға айтады. Бірінші қызыл көзді гетерозиготалы аналықтар. Мынау мына жерде гетерозиготалы аналық не келеді? Екінші қызыл көзді гаммозиготалы аналық не келеді? Бұдан кейін бір ақ көзді аталық неге келеді да? И плюс еще қызыл көзді кім келеді неге? Тоже аталық келеді. То есть Морганның айтқысы келгені, именно мына жерде сақтаған жыныс хромосомаларындағы белгілер арқылы, жыныспен тіркескен тұқым қуалау арқылы екінші ұрпақта қандай белгі болуы мүмкін? Ата-анасындағы белгілер каждый баласына қалай крис-кросс жолымен, то есть аралас таралуы мүмкін белгілер. Осыны атамыз крис-кросс жолы бойынша тұқым қуалау деп. Бастапқыдағы анасында болған белгі, әкесінде болған белгі бірінші ұрпақта 100% көрінетін болса, ол уже екінші ұрпақтан бастап каждый балаға жеке-жеке істеді, әрбір белгі рандомны таралады. Соны айтамыз крис-кросс жолы арқылы тұқым қуалау деп. Окей. И осындайларға крис-кросс жолымен тұқым қуалауға бізде адамдарда кездесетін үш нені берген сізде ауруларды. Гемофилия ауруы, ата-анасынан баласына бере алады, дальтонизм ауруы, и тері бездерінің болмау деген ақау тоже ата-анасынан ұрпақтарына, үйде 3 бала болса, 4 бала болса, 5 бала болса, именно рандомны балаларына бере алады. Бір бала тасымалдаушы ретінде, бір бала кәдімгі ауру бала ретінде дүниеге келуі мүмкін. Соны айтамыз крис-кросс жолымен тұқым қуалау деп. Окей. Келесі жыныс генетикасында бізде доминирлену деген сөз бар. Доминирлену деген не екен? Итак, алдыңғы сұрақта өтіңіздер сіздер толық доминирленуді и толық емес доминирленуді. Доминирлеу дегеніміз, это білесіздер, иә, бір-бірінен басым түсуі. Бір белгінің екінші белгіге қараған кезде басым түсіп, сырттай фенотиптік деңгейде көрініс табу. Окей, мына жерден біз тез айтып кетейік. Толық доминирлену білесіздер, екі ген қосылған кезде доминантсыз басып кететін болса, геннің өзінің белгісін толық көрсететін болса, толық доминирлену. Толық емес доминирлену дегеніміз білесіздер, доминантты ген мына жақтағы рецессивті генді толық баса алмайды. Сол үшін не істейді? Доминантты ген жартылай басқандықтан ғана түзілген генде не болады? И доминантты белгі, и рецессивті белгі де сақталады. Сол үшін де не істеу мүмкін? Жаңа белгі шығуы мүмкін сыртқа қарай. Ал кодоминантлық деген кезде сіздерге кітапта берген екі аллель, бір-біріне тәуелсіз екі аллельді емес ген өзара әрекеттеседі да, не істейді? Дүниеге тоже манағыдай не пайда болады? Жаңа белгі шығады. Не? Мына жерде мысалы, неден сырдан қарайтын болсақ, мына жақтағы доминантты белгі қою түсіне жауап беріп тұруы мүмкін, мына жақтағы тоже ақ түсіне жауап беруі мүмкін, бір-біріне қатты баса алмайды да, дүниеге келеді. Екі аллельді ненің белгінде сақтаған жаңа белгі. Бұны түсіну үшін бізге неге кіру керек? Мына жерде тоже мысалы, толық доминанттылық, толық емес доминанттылық, мына кодоминанттылық. Код деген білесіздер, бірге білескен деп мағына білдіреді. Бұны түсіну үшін бізге қан топтарына кіру керек. Қан топтарының ішінде 4-ші қан тобында көрінеді кодомилену деген процесс. Қан топтарын білесіздер, эритроциттер арқылы анықталады дедік. Эритроциттердің бетінде агглютиногендер бар, или агглютиногендерді басқаша мында келген атауы антиген деп қарастырады. Антиген. И екінші не болады? Плазманың ішінде, қан жасушасында, немесе сілекейде, кейбір кезде спермада, или басқа сұйықтардың ішінде нелер болуы мүмкін? Агглютининдер бар. Агглютининді қарастырады бізде антидене деп. Енді қан топтарында бізде 4 қан тобын қарастырамыз. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші қан топтары. Қан топтарын неге қарай ажыратамыз? Осы агглютиногендеріне қарай ажыратамыз. Бетінде болатын, эритроцит болатын болса, бетінде болатын неге қарай? Рецепторларына қарай. Кстати, мына агглютиногендерді кітапта келгенсіздерде гликопротеидтер деп атайды, или гликолипидтер деп атайды, или полисахаридтер деп атайды. Суть в том, что ол мына жасушаның бетінде орналасқан рецепторлар ғой. Эритроциттің бетінде орналасқан рецепторларды атаймыз агглютиноген деп. Хорошо? Енді қан топтарын қарастырған кезде эритроциттердің бетінде, если ешқандай
Кстати, мен айта кетейін. Аглютиногеннің екі түрі бар, иә, бізде, иә, аглютиногеннің. А аглютиноген и Б аглютиноген. Екеуі де қандай күйде болады? Доминантты күйде болады. А если екеуі де болмайтын болса, оның рецессивті күйі дегеніміз ол 0. Дәл сондай аглютинин антиденелердің түрлері бар: альфа аглютинин и бета аглютинин. Хорошо? Вот. Бірінші қан тобында ешқандай аглютиногендер болмайды, сол үшін оны 0 деп белгілейді, вот рецессивті күйде. Екінші қан тобында вот А деген аглютиногендер бар. Ну, мына білесіздер, иә, примерно өткете берсем болады ма, уақыт созбай. И аглютинация деген процесс айтады сізге. Если А тобының аглютиногені екінші қан топ, екінші қан топты үшінші қан топқа құятын болса, мына жақтағы нелер, үшінші қан топтың құрамындағы аглютининдер, то есть антиденелер, не істейді? Екінші қан топтағы мына рецепторларға бекінеді, эритроциттерді бір-біріне жабыстырады. Біріншілік міне мына антиденелер бір-біріне жабыстырады да, соңында ол эритроциттерге оттекті тасымалдай алмайды и полностью эритроциттің өзі жойылады. Осы процесті біз атап едік қандай процесс деп? Аглютинация процесс деп. Вот, антигендер, аглютиногендер А, Б плюс 0 бар дедік, если рецептік күйде болатын болса, аглютининдер альфа, бета дедік. Просто суть в том, что вот А аглютиногенге альфа келетін болса, аглютинация процесі жүреді. Б аглютиногенге бета аглютининдер сәйкес келетін болса, аглютинация процесі жүреді. Вот, қалған жағдайларда аглютинация болмайды. Иә? Осының ішінен нені айтқым келді мен? Иә, төртінші қан тобы ғой, дұрыс қой. Қазір айтайын. Нені айтқым келді? Иә. Бірінші қан топтарында қараңыздар, ол жақта аглютиноген болмағандықтан, ол либо не күйінде рецессивті дедік, рецессивті, и не істеді? Екеуі қосылған кезде гомо күйінде болады. Иә? Екінші қан тобы никак гетеро күйінде болмайды, мына гомо күйінде. Екінші қан тобында альфа доминантты дедік, именно мына А аглютиноген доминантты дедік. Ол гомо күйінде кездесетін болса, мынадай күйде болады. Гетеро күйінде кездесетін болса, доминантты бас кетеді, екінші қан тобы. Иә? Сосын үшінші қан тобында дәл сондай, короче, гомогаметалы болатын болса, ода Б аглютиногендері, гетеро күйінде болатын болса, Б0. Именно бізде кадамилену кезінде не басады? Бізде жеке аллель, иә? Б доминантты өзі тоже жеке аллель. То есть мына екеуі аллельді емес, әр қайсысы мынадан, мына геннен өзінің ерекше нәруызын кодтайды. Мына бір ген екінші өзінің ерекше нәруызын кодтағандықтан, екеуі бір-бірін істейді, басып түспейді. Соның әсерінен бізде пайда болды төртінші қан тобы. Так. Түсінікті ме? То есть мына жердегі төртінші қан тобындағы мынау екі доминантты аллель тұр, иә? Бірінші доминантты аллель, екінші доминантты аллель. Ол екеуі де доминантты болғасын, екеуі қосылған кезде, үйлескен кезде жаңа белгі сыртқа қарай шығып тұр. Ол қандай күйінде? Төртінші қан тобындағы эритроцит күйінде сыртқа қарай шығып тұр. Осы процесті атадық біз не деп? Кодамерлену деп. Аллельді дегенде, қараңыз, А деген жеке өз аллель, ол басқа бір нені, А деген просто ген, деп представьте, иә? Ол өзінің ерекше бір нәруызын кодтайды. Нәруызы кодтайтын ген. Б дегеніміз, ол өзі не бөлек бір ген, оның өзінің кодтайтын нәруызы, то есть эритроциты несі, нәруыздар жиынтықтары бөлек болады. Сол үшінде кітапта, именно мектеп кітабында келген сіздерде не деп, аллельді мына екеуі қосылған кезде, мынау да бір-біріне аллельді емес деп қарастырған ғой. Ясы, мектеп кітабында аллельді емес деп қарастырылған, бірақ медицинада біз бұны аллельді деп қарастырамыз ғой. Себебі екеуі мутацияға ұшыраған. Ол екеуі аглютинацияға ұшырап тұрса, если ұшырайтын болса, біз оны аллель қайда қазір? Бұл екеуі бір нәруыздың екі түрлі формасы болып табылады ғой. То есть екеуі де просто мутацияға ұшырап, новый форма пайда болған деп есептелінеді. То есть басында былай есептелінеді, то есть
тек қана А болған болуы мүмкін деп есептелінеді, кейін мутация ұшырағаннан кейін Б пайда болды деп есептелінеді да. Есть теория сондай. И получается, бұл екі ген, то есть екеуі бір-біріне аллельді болған, бірақ екеуі бір-бірін жеңе алмайды, и екеуі бірге шыға салады дейді да. Сол екеуінің бірге шығуы это есепеден еді. Одан мен, то есть екеуі бірге шығып кете салды да, бір-бірін жеңе алмады да. То есть ақ пен қара мысалға бір-біріне аллельді ғой, арада. Екеуі бір-бірін жеңе алмады да, әркім өз территориясын бөліп ала салды. Мына жерден көре аламыз, иә? Мынау жеке бір өзі аллель ретінде, мынау жеке бір өзі аллель ретінде, мына жерге келген кезде бір-бірін жеңе алмағасын жаңа белгі ретінде шығып тұр, иә? Мектептің кітабында аллельді емес деген, негізі по факту ғылыми кітаптардың барлығында бұны аллельді дейді да, просто бір-бірін жеңе алмаған екі аллельді геннің бірге, то есть территориально бөлініп алуы дейді да. Бірақ тест келген кезде біз неге қараймыз по-любому? Кітапқа қарағанда бұл именно кітаптың қателігі да. Соны оқушыларға бір айта салып, түсіндіріп кету керек, конечно. Но жаттаған кезде по-любому екі аллельді емес геннің деп мектеп кітабынан қарау керек қой бізге. Потому что аллельді емес гендердің әрекеттесуі деген анау үшеуі бар ғой, эпистаз, полимерия деген кезде. Ол кезде вообще андай ғой, бір-біріне қатысы жоқ гендердің қырып қалуы ғой өзара. Бұл жерде екі конкретно мысалға сіз РР деп көрсетесіз. Бірдей ақпарат сақтап тұр, иә? Именно гомологты хромосоманың бірдей локусында орналасқан екі геннің қырып қалуы бұл жерде. Мынау гомологты хромосома. На всякий сон. Мұғалімдерге білесіз деген. Кітаптың қатесі. Жоқ, күшті негізі өйстіп ойларыңызды қосып отырсаңыздар күшті болады. Так, мынаны и так білесіздер. Бірінші қан тобы, жаңа айттық қой, құрамында не дедік, ешқандай агглютиногені жоқ дедік. Сол үшін де ол амебоп донор болады. Өзіне де бере алады қанды, и қалған топтарға да бере алады қанды, иә? Төртінші қан тобы, ол құрамында не бар? Агглютиногендері бар, бірақ оның құрамында не жоқ? Антиденелері жоқ, иә? Сол үшін де ол не істейді? Барлық топтардан қанды өзіне қабылдай алады. Сол үшін де оны атаймыз амебоп реципиент деп. Мына екінші қан тобы мен үшінші қан топтары ол не істей алады? Өз топтары үшін де не болады? Донор болады деп қарастырады. И кітапта келген мына мысал ретінде, мысалы, ата-анасын қарастыратын болсақ, қан топтарына байланысты. Мына жерде бізде бірінші қан тобы мен ата-ананың біреуінде бірінші қан топ болатын болса, екіншісінде төртінші қан топ болатын болса, оларда просто ұрпақтары қандай болады дейді, мүлдем басқаша шығады. Мана пенетке салатын болсақ та, жеке өзін қарастыратын болсақ та, нешінші қан тобы шығады мына жерде? Бірінші қан топ ата-анасы мен төртінші қан топты қосатын болсақ, қандай қан топтар шығады? Екінші, үшінші. Жазылып тұр ма? Екінші қан тобы шығады бізде, и үшінші қан тобы шығады. Екеуі де қандай күйде болады? Гетерозиготалы күйде болады. И кітапта мына сурет берген сіздерде. Гомозиготалы күйіндегі түрі, и гетерозиготалы күйіндегі түрі. Так, мына тапсырманы потом бір көрсете саларсыздар оқушыларға. Қазір уақыт жоғалтпай қойып, есептеп, қан топтарын қосып көрген кезде қандай ұрпақ шығатынын көру. И мына жақта кітапта тоже білмеймін керек па керек емес па, бірақ кестемен көрсетілген, каждый халықтың өзінде процентный показание бар, показатель, қанша пайыз кездеседі. Мысалы, орыстарда там білмеймін 37%, екінші қан тобы көбірек кездеседі, кімдерде так борору тайпасы вообще 100% бірінші қан топтар кездеседі деп соны көрсеткен.